Сәлем, сәлем, достар! Біздің арнамызға қош келдіңіздер! Бүгінгі видеода Наршақтың влогы. Наршақ бізге ешкімге айтпай өзі влог түсіріпті. Көп видео істеген екен. Соның барлығын жинақтап, Наршақтың влогы деп бір арнайы видео шығарды. Бұл видео Наршақтың ең алғашқы видеосы. Наршақты қолдап, Наршақтан блогер шыға ма, айтып кеттіңіздер. Біз видеоны бастаймыз. Сәлем, сәлем, достар! Мен бүгін оқушылар сарайына келдім, мектептен келдім да, короче. Сосын барып мен қайт, бірақ жаман оқушылар сарайына барғым келіп кетті, өйткені бұрында біз деген стоп плей деген ойын ойнадық қой. Сосын мен қызығып қалдым, сосын барып қолым ауырып қалды, сондай сияқты. Сосын мен барғым келді, сосын осы жаққа бара салдым. Мама, бірақ мама маған барма деді ғой, достар. Бара салдым, өйткені мама айтма, тыңдамай ақ та қоямын, өйткені деген мама үйге келген соң сабақ орнында тиіп кетеді. Өйткені мен оқушылар сарайына келдім, достар. Мама бірақ мені аңдайтын сияқты. Давайте, мен жүгіремін. Ана жақта балалар жүгіріп жүр ғой. Жүрміз. Жетіп болдық. Ой, келдік, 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 достар. Т деген салып қойған. Р деген, А деген, Т деген, С деген, С деген, Ö деген, Р деген, Е деген, К. Тұрып аламыз. Бір қолмен тұра салайын. Бір, екі, үш. Осым қалды жаңа. Жетіп қалдық. Мына жетіп қалдық. Содан қайтадан тұрамыз. Екі, үш. Мынау Ф деген, мынау И деген, мынау Н деген. Достар, короче, қалып қалды. И, Ш, Е, Р, Ә, М. Достар, привет. Маған Наршақ деп жатыр мына жақта. Кім ол Наршақ деп жатқан, достар? Достар, ана жақта мама отыр. Oh my God. Мама үйге кел деп еді ғой. Достар, мен, короче, сабақтан келдім. Да, сабаққа. Сосын мен барғым келді ол жаққа, оқушылар сарайына. Оқушы сарайына. Сосын мен ойнауға келдім. Сосын барып, ол жақта деген мама көріп тұр ғой. Ай, вай. Достар, деген. Е, шошып кеттім ғой. Я, мамам бекерден бекер маған ұстады ғой. Ә, отыр ғой мама. Скамейкаде. Мұхаммед бар ма екен? Наршақ, неге маған айтпай кетіп қаласың? Мен айттым ғой, мектептен шыққаннан кейін мені күт деп. Біз Мұхаммед екеуміз келдік саған. Жүр енді үйге. Сен бұзықтық жасасың, білесің ба? Ауырды ма? Айттым ғой саған өзің келме деп. Наршақ, сен іздеп, мектепті іздеп жүрсем, жоқсың. Түнде барғым келді ғой. Болмайды ғой, Наршақ, олай айтпай кетуге, ескертпей кетуге болмайды ғой. Мен сені іздеп уайымдадым ғой. Қайда кеттің енді? Наршақ, мына қыз жынды ма деймін, қайда барып жатыр? Наршақ деймін, қайда кеттің? Қайда бармақсың тағы, Наршақ? Сумкасын қойып қойған екен мына жерге. Енді қайда кетті бұл қыз? Достар, бұл әлі біздің видеомыздың жартысы, бірақ оның жалғасын келесі видеода түсіретін боламыз. Ал мынау болса екінші видеомыздың басы. Сәлем, сәлем, достар. Сәлем, достар! Бүгін Наршақ мектепте «Мектеп жұлдызы» деген конкурсқа қатысайын деп жатыр. Азанмен тұрып, басында бірінші гофрилевик ұнамай қалды Наршаққа, сонымен басқа прическа жасайын деп жатыр. Бизнейдің шашы болып кетті. Қазір тараймыз. Иә, көреміз қазір қалай. Ай, мен уже мама іздеп тастады. Міне, мен отырмын. Короче, ой, Қимылдатпайсыз да экран. Короче, көйлек алып келген мама деген маған новый. Ақ көйлек киетін болдық. Бізге негізі қазақша ки деп еді, Наршақ қазақша киінгісі келген жоқ, сонымен ақ көйлек киетін болды. Бізде өткен қазақша көйлек жоқ болды. Үйде жоқ болды, прокатқа алайық десек, Наршақ қазақша кигісі келмеді. Қазір көресіздер қандай көйлек киіп шығатынымызды. Давайте Видеоның біз соңына дейін болыңдар, иә. Сол үшін Наршақ Давайте. қандай көйлек киеді? Кеттік. Достар. Наршақтың Ой, іші пісіп көзім кетті енді. тісіме қиын. Иә, іші пісіп кетті мен. Көп сағат болдық. М, Ыстық болып жатыр да. Жарайды. Наршақ, Наршақтың іші пісіп отыр. Мгм. Қолыңды қимылдатпайсыз да, көздерін ауыртып жібересің көріп отырған. Мына жақта Аянат. Аянат та бізге Всем өнер көрсетеді бүгін. привет! Аянат бірінші істеп алды ғой таңертең тұра сала. Ай, Енді Наршақ ұйықтап жатқан жерінен шашына гафри жасаған ғой, ұйқысын қансыншы деп. Сөйтсем, қимылдатпай салса, қызым. Наршақ ұнатпады. Аянат, сен киіне берсей, бар, киіне бер. Аянат, ой, түрі көрінбей қалды. Міне, Аянат. Аянат екеуміз жина, ой, неге барамыз? Мектепке, актовый залда болады, иә. Иә, күшті актовый зал. Сора. Тамағын жедің ба, Аянат, сен? Бар, киініп алайын. Киіне бер, қызым. Астан ет бол. Наршақ бүгін живой дауыста айтады әнді. Наршақ, сен қазір жылы су ішіп шығуың керек кішкене, хорошо? Мұздай, жаңа мұздай шұбат ішіп алыпты ғой азанмен. Тамағын сақтап отырсақ, енді бір жұмыртқаны ішіп шығасың. Ана жерде бөдененің жұмыртқасы бар, шикіле. Сен енді қазір жылы судан кейін жұмыртқа ішіп ал, мақма. Бөдененің жұмыртқасы бар. Ішпеймін, мам. Даусың әдемі болып шығады, әтештің дауысы ұқсайды. Блин, мам. Қойыңызшы. Қазір Наршақтың жұмыртқа ішкенін көрсетемін сіздерге. Тауықтың, ой, не. Бөдененің дауысы шығып тұрса, иә, өлең айтқанда. В общем, міне, Бір достар, сағат шаштар, Наршақтың шашы мына микс гафри плюс плойка болды. Лагымыз бітіп қалыпты, бірақ ұстайтын шығар, өйткені Бір гафриді сағат кетіп қойды ғой. күттік, короче, достар. Гафридің кетуі қиын, біраз ұстайтын шығар деп отырмыз. Главный, көрінетін прическаңды істеп қояйын, ай, ой, челкаңды. Наршақ, шықтық. Ал біз, достар, Аянат. Онда деген сол өлең айтып бара жатсыңдар ма? Сол сияқты киін. Киініп алған ба? А, Аянат бар, анау российский қандай өлең еді, Аянат? Жаурамадың да, айына жеп жеңіл киім шығыпсың сен ше. Мамика, ішке барған соң туфлиімді киемін. Неге мама жаман болды. Босонож киіп шыққан. Болады ғой аяғындағы да. В общем, қазір жарты сағат ерте шықтық. 9-да келіңдер деді. Жоқ, 9:30 деп айтты. Мына Шақтың апай маған.